Қайырлы күн достар. Орысша оңай каналына қош келдіңіздер. Бүгін ит, собака туралы мақал-мәтелдермен танысатын боламыз. Собака лает, караван едет. Ит үреді, керуен көшеді. Старую собаку новым трюкам не научишь. Кәрі итке жаңа қылық үйрету қиын. Собака друг человека. Ит адамның досы. Не тронь собаку, не укусит. Итті мазалама, ол сені тістемейді. Собака чувствует хорошего человека. Ит жақсы адамды сезеді. На чужой каравай рот не разевай, а на чужую собаку не кричи. Бөтен нанға көз сүзбе, бөтен итке айғайлама. Если собака лает, значит, хозяин хороший. Ит үрсе, қожайыны жақсы. Не зли собаку, не укусит. Итті ашуландырма, ол сені тістемейді. Собака хозяина не забудет. Ит иесін ұмытпайды. Кто собаку любит, тот и добрый человек. Итті жақсы көрген адам, мейірімді адам. Добрая собака и слепого домой приведет. Жақсы ит соқырды да үйіне алып келеді. Голодная собака и на хозяина лает. Аш ит иесіне де үреді. Кусает не та собака, что лает. Үретін ит қаппайды. Собака без хозяина волк. Иесі жоқ ит қасқырмен тең. Бүгін мақал-мәтелдерді жаттап жазып алыңыздар.